соғым сойып, қуырдақ қуырып, ет асып, туыс бауырларға үлестіріп, қонақ күту – қонақжай халқымыздың бойына сіңген қасиеттерінің бірі. Берекелі шаңырақтың ас үйіне бас сұғып, ет асу кезіне куә болдық. Енді жақында ғана соғым сойған екенсіз, әлі сүрленіп үлгермеген шығар. Дегенмен ата-бабаларымыз сүрленген етті көп мақтайтын еді ғой. Сіздің де бір ет сүрлеу кезінен ата-аналарыңыздан естіген бір әдемі әңгімелеріңізден естелік айтсаңыз. Мысалы, етті тоңастып, тоңдыратын, тоңас күштар болмаған, не болмаса қазіргідей дайын етті барып сатып ала салатындай дүкендерде болмаған. Сол себепті де ол кезде арнайы бір жылына бір рет сойып, сол етті жаңағы кептіріп, сүрлетіп, бірақ негізі сүрленген ет өте тәтті болады, негізі маған ұнайды. Өйткені менің мамам солай сүрлеп, кептіріп, еттерді солай дайындайтын. Өйткені қыс кезінде бір емес екі соғым соятын біз жылқы және сиыр. Сол кезде мамам соның барлығын солай жақсылап кептіріп, сүрлеп жасайтын. Қариясы бар едің, қазынасы бар демекші. Орынгүл қажы бастаған, алдыңғы толқынға құрмет көрсетіп, соғым сойып, жасы кішілер қонаққа шақырыпты. Ағайын туыс арқа-жарқа болып, бір-біріне тілек айтып, дастархан басында соғым жайында әңгіме өрбітті. Соғымды қалай таңдайды дегенімізде? Мал таңдағанда оның үш несі бар. Тайы бар, құнаны бар, байталы бар, биесі бар. Соның енді жалын ұстап біледі оның, мына қабырғасынан ұстап біледі. Соғымның еті денеңді суыққа бермейтін күш көзі. Қазақ соғымда ағайын арасында бөле жейді. Соғым сойған үйде ағайынның сыбағасы сақталады. Нағашы жұрты, өз жұрты, қайын жұрты, үш жұртына дайындап сояды ғой енді есебі. Сонан кейін олардың енді сыбағасы деген болады. Құдаға жан бас, құдағиға құймышақ, құймышақ дегенде мына сырт жақта бермейді екен, енді күзде күліп атсын. Күйеуге төш, қызға жілік, ортан жілік. Сондай әр ненің рәсімі бар. Бір жылқында, мысалы, бір адам бөліп алуға болады, өзін алуға болады. Екі адам бірге алуға болады, төрт адам бірге алуға болады. Енді жілік жілікке бөлінеді ғой, үш жіліміз бір аяқ дейді. Сонда төрт аяқ дейді, сонда 12 жілік болады. Үш адам төрт адам бөліп алады, бір жіліктен бөлінсе 12 жілікке бөлінеді. Соғым басында құт бар. Ол үлкен кісілердікі, көптікі. Оны көппен бірге жесе шаңыраққа береке, бақыт қонады, ырыс шайқалмайды. Сол үйді ел жұрт сыйлайды деп сенеді. Бақыт ханым, енді керемет қылып ет асқан екенсіз. Қойдың басын көріп тұрмыз. Әр үйде ет асылса, балалы үйдің бір қағидасы бар, бірі құлағына, бірі таңдайына, бірі тіліне таласып қалады. Сол сияқты сіздің де балақшағыңызда сондай бір қызықтар болған шығар. Айтып берсеңіз бірерін. Бұрынғы кезде қонақ келген сайын қой сойылып жататын, және қойдың басын ұйтып, одан кейін жаңа жуып, шайып, әбден бөлек асып алады, оны қойдың басын үлкен кісілерге тартады. Жаңағы үлкен кісі қойдың басын жеп, жаңағы қиқасы, мысалы, кез келген жер тәтті бұның, жаңағы құлағы, құлағын әрине біз ол кезде кішкентай баламыз, бізге беретін құлағын кесіп. Одан кейін маған көбінесе жаңағы таңдайын беретін. Әке, қолымда кел, қолымда кел деп. Мен қолымды осылай берем. Былай, иә, сақыт қыз қолым ұрған кезде мен оны ұстап алуым керек та. Сол кезде кішкентайымыз қызық. Бағы мен берекесі асқан, ынтымағы жарасқан, әр шаңырақта осындай дәмді ет асылып, береке бірлігіміз жарасып, қуанышты күндердің куәсі бола берейік. Соғымдарыңыз сүйкімді болсын. Марал Сатқанәлиева, Нұрлан Досмұхамбетов. Хабар арнайы жаңа күн үшін.